Пробация қызметі арқылы еліміздің қылмыстық заңнамасының әлемге үздік үлгі ету көзделуде. Қазақстанда сотқа дейінгі пробация қызметін енгізу ұсынылмақ. Сарапшылардың пікірінше, бұл тиісті жаза кезінде объективті шешім қабылдауға мүмкіндік береді. Бүгін Алматыда қылмыстық атқару жүйесі департаменті басшысы Манас Тұяқбаевтың төрағалығымен пробация қызметі заң жобасын талқылау жиыны өтті. Шараға шетелдік сарапшылар да қатысып, енгізілгелі жатқан жаңашылдық халықаралық стандарттарға сәйкес деп баға берді.